Аркада галюмет армысыдар, эфирде Пускриптум бағдарламасы студияда Бақыткүл Төлеуханқызы. Таза Қазақстан акциясы аясында бір қатар елді мекендерде тазалық орнады. Талы келді. Жалпы республикалық экологиялық акция шеңберінде біздің Қарағанды облысында бейберекет шоғырланған 367 қоқыс алаңы аршылды. 70 мың тоннадан астам қалдықтар да шығарылған. Бүгін хабарымызда аймақ тазарту мен көркейту бағытындағы акцияның қорытындысы турасында сөз қозғайық. Студиямыздың қонағы Қарағанды облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының бас маманы Асылхан Ардағұлы. Асылхан Ардағұлы, студиямызға қош келіпсіз. Асылхан Ардағұлы, міне сәуір айында басталып бірнеше аптаға ұласқан Таза Қазақстан экологиялық акциясы әлі де жалғасын табуда. Осынау акцияның бастапқы аптасында қандай жұмыстарға екпін салынды? Қайырлы күн, құрметті көрермендер, құрметті облысымыздың тұрғындары. Өздеріңіз білетіндей, 6 сәуірден бастап мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша елімізде Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы бастамасын алды. Осы 6 сәуір және де 11 мамыр аралығында экологиялық акция 5 тематикалық аптаға бөлінген. Оның ішінде бірінші апта Таза өлке, Киелі мекен, Өнегелі ұрпақ, Мөлдір бұлақ және жасыл аймақ атты тематикалық апталар болып бөлінді. Егер де нақты қорытындысына тоқтала кететін болсақ, бірінші тематикалық аптамызда осы облысымыздың аумағынан бірінші күндерінен бастап 30 мың тоннадан астам қоқыс шығарылды және де өзіңіз ата кеткендей 367 рұқсат етілмеген қоқыс үйінділері жойылды. Бұл қоқыс үйінділері жаңағы космомониторинг кезінде анықталған және де өңіріміздің 6 қала 7 ауданында тиісті жұмыстар атқарылды. Егер нақтылай келетін болсақ, бұл акциямызға осы басталғалы бері 157 мыңнан адам қатысты. Оның ішінде жаңағы 10 мың кәсіпорын бар, мыңнан астам техника жұмылдырылды. Әкімшілік кодексінің 505-ші бабы бойынша 8 мыңнан астам нұсқаулық және де 743 айыппұл салынды. Бұл жаңағы көркейту ережесіне нұқсан келтірген тұрғындар, заңды тұлғалар. Оның ішінде тұрғындар бар, жаңа өзіңіз айта кеткендей заңды тұлғаларға айыппұл бәрі салынды. Егер де көгалдандыру сұрақтарына келетін болсақ, осы акция басталғалы бері облысымызда 131 034 жасыл желектер отырғызылды. Оның ішінде айта кететін жайт 90 мың ағаш мемлекеттік орман қорында отырғызылды. Өздеріңіз білетіндей 2023 жылы кезауыт дейді ғой, сол мемлекеттік орман қорында үлкен өрт оқиғасы болды. Соның орнында 90 мың ағаш егілді. Ал қалған 41 мың 34 ағаш ол жаңағы елді мекендердің және де қала аумағында отырғызылды. Бұл ағаштарды енді күтіп ұстау жұмыстары жергілікті әкімдіктермен жасалып отырады. Барлық керек жұмыстар осы бағытта жалғасып жатыр. Және де ата кететін жайт, осы қоқыс мәселесі бойынша басталғалы бері 70 мыңнан астам тонна қоқыс шығарылды. Және де жаңадан осы қала аумағында, аудан аумақтарында 1300-ден астам жаңа қоқыс контейнерлері орналастырылды және де 297 қоқыс алаңдарын абаттандырып жатыр. Осы акция аясында облысымызда жыл соңына дейін қамтитын іс-шаралар жоспары тұжырымдалды. Бұның ішінде жаңағы қысқы және де жазғы кездегі барлық жұмыстар көрсетілген. Оның ішінде айта кетсек жаңағы автобус остановкаларын дұрыс тазарту қамтамасыз етіп жаңағы скамейкалар, қоқыс контейнерлері, оның ішінде саябақтары бар. Тағы да атап өтетін жайт, Мөлдір бұлақ тематикалық аптасының қорытындысы бойынша 125 су аймағының жиектері қоқыстан тазартылды. Осы жұмыстар арқасында 25 мыңнан тонна қоқыс шығарылды. Бұл су тоғандарында ғана. Су тоғандарында ғана. Және де 1,6 миллион шаршы метр құрайтын аумақ жиналды. Бұл тек су аймақтарын ғана қамтитын жұмыстар. Қанша мысалы бұлақ көзі ашылды деп айта аламыз ба? Қанша бұлақ көзі ашылды, жаңағы ауыл мекендерде, аудандарымызда тиісті жұмыстар жақсы жүргізілді.
Асылхан Ардағыл, я бізде әдетте осы міне көктем шығысымен сенбіліктер қалалық жалпы облыстық тіпті республикалық деңгейде де сенбілік ұйымдастырылып жатады. Бірақ жан-жақты қамту шарасы осы Таза Қазақстан акциясы аясында алғаш өткізіліп отыр деп айтсақ қателеспейміз ғой негізі. Өйткені тазалықты да қамтамасыз етті, ескерткіштер де қарастырылды. Тіпті мысалы су қойнауларында міне жағажайларды шеткер аумақтарында су көзін ашып тазарттық дейсіз. Осы акциямыз бүкіл жаңағы бүкіл сұрақтарды қамтиды. Оның ішінде жаңағы өзіңіз айта кеткендей абаттандыру сұрақтары, көгалдандыру сұрақтары, су аймағы, жаңағы саябақтарымыз бар, ескерткіштеріміз бар, бүкіл сұрақтар мұнда қамтылған. Тағы бір тиімді апталығы мынау өнегелі ұрпақ деп айшықталды мамыр айында, 9 мамыр жеңіс күні қарсаңында өтті. Онда қандай жұмыстар жүргізілді? Жаңағы жоғарыда атап өткен өнегелі ұрпақ тематикалық акция аясында жаңа өзіміздің ардагерлеріміз бар, зейнеткерлеріміз бар, осы кісілеріміздің үй аумағындағы жаңағы жинастыру жұмыстары жүргізілді. 441 тарихи мәдени ескерткіштеріміз қалпына келтірілді. Осы жұмыстарға жаңа жастарымыз көп қатысты, волонтер дейміз. Осы барлық волонтер еріктілеріміз де өте жақсы атсалысты. 9 мамыр жеңіс күніне орай жасалған акция болды. Бұл акция тоқтап қалған жоқ. Жыл соңына дейін бұл акция жалғасады. Қазірде қандай жұмыстарға екпін салып жатсыздар? Тазалық, көркейту мысалы осы бағытта. Негізі жаңағы басынан басталғанда әр апта өзі бір нақты тематикаға бейімделді. Сол соған байланысты қарқынды жұмыстар мысалы көгалдандыру аясында жүргізілді, су аймағы бойынша жүргізілді. Қазіргі таңда Таза Қазақстан акциясынан бөлек бізде қала және аудан әкімдіктері жыл сайын өздерінің іс-шара жоспарларын жасайды. Оның ішінде жаңағы абаттандыру мәселелері бәрі қамтылған. Қазіргі таңда апта сайын жаңағы жұмыстар тазарту бойынша жұмыстар жүріп жатыр, абаттандыру бойынша жұмыстар жаңағы іс-шара жоспары бойынша жүріп жатыр. Естуімізше, мысалы таза подъезд, таза аула дегенде мысалы елді мекендерде сондай қосымша шаралар ұйымдастырылып жеңімпаздар да анықталып жатыр, бұл әкімдіктер тарапынан. Ол әкімдіктер тарапынан өздері аудан әкімдіктері, қала әкімдіктері жаңағыдай апта сайын тематикалық акциялар жасап отырады. Акцияларымызға аса белсенді қатысқан азаматтарды марапаттау рәсімдері болды, сыйлықтар болды. Оның ішінде мысалы таза аула акциясы бойынша жеңімпаздарға жасыл желектер тегін берілді. Жаңағы аула аумағында отырғызу үшін. Ағаш көшеттері. Ағаш көшеттері тек әкімдік тарапынан тегін берілді. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда елді мекендерді тазарту, өлкемізді абаттандырып, тарихи мәдени ескерткіштерді қалпына келтіруді мақсат тұтқан Таза Қазақстан акциясының игілігі жайында бүгінде атқарылып жатқан жұмыстар турасында сөз қозғаудамыз. Студиямыздың қонағы Қарағанды облысының энергетика, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасының бас маманы Асылхан Ардағұлы. Кәсіпорындарды алып кететін болсақ, 10-нан астам кәсіпорын қатысты. Және де осы тарапта ақпараттық жұмыс өте жақсы жүргізілді. Бұқаралық ақпарат құралдарында 50 мыңнан астам материалдар жарияланды. Оның ішінде жаңағы әлеуметтік желілерде, оның ішінде TikTok желісінде 950 видеоматериал жарияланды. Оның ішінде жаңағы бізді халқымызды осы тазарту жұмыстарына, жаңа сенбіліктерге шығуға демделген видеороликтер болды. Шақыру. Асылхан Ардағұл, мен айтып өттіңіз, әкімшілікте хаттама толтырылды деп, мынау көркейту ережесіне нұқсан келтірген жағдайда. Осы бағытты түсіндіріп өтсеңіз. Осы бағытта жұмыс... Бұл жаңағы қоқыс тастап кеткен жағдайда ма, қандай себептермен, мысалы осындай шара әкімшілік жауапкершілік бағытында тиісті шара қолданды? Бұл бағытта әкімдіктер осы біздің облысымыздың полиция департаментімен, әкімшілік полиция қызметкерлерімен бірлесіп жұмыс жасады. Бізде өзі 2017 жылдан бастап бекітілген абаттандыру ережелері бар. Сол ережелерге сәйкес, егер жаңағы бұзушылықтар табылған жағдайда бірінші ескерту тағайындалады. Егер тағы да қайталанатын болса, айыппұл салынады. Айыппұл, нақты айыппұл салынады. Айыппұл нақты салынады. Енді бұл ретте ескерту де жасалды,
Ол ескертуді елемеген азаматтарымызға айыппұл да салынып отыр ғой. Айыппұл көлемі 20 есептік көрсеткішті құрайды. Ол шамамен 20 МРП алатын болсақ, 70 мыңнан астам. Бірақ та енді қаншама ескертулер жасалды, қаншама айыппұлдар салынғанымен жаңағы мәселе ол әлі актуалды болды. Әлі де маңызды дейді. Бұл ретте жалпы халыққа енді көрермендерімізге де нақтылай түсіндіріп өтсек, тіпті мысалы кетіп бара жатып қоқыс тастағанын өзі заңға қайшы әрекет қой. Қалтасынан алып мысалы қоқысты тастаған, жүріп бара жатып көше ортасында қоғамдық орнында мысалы шылым тастаған, шылым тұқылын тастаған, шемішке шаққан, шекілдеуік шаққан, бұның бәріне шындап келгенде айыппұл салынады. Айыппұл салынады. Өйткені, өзіміздің табиғатымыз, өзіміздің қоршаған ортамыз. Өзіміздің табиғатымызды, жаңағы қаламызды өзіміз айламасақ, оны ешкім басқа қарамайды. Әрине, тағы бір келеңсіздік мәселе, мысалы тұрғындарымыз үйлерінен шыққан қоқысты қоқыс контейнерлеріне апармай тастап кететінде жайттарды көреміз ғой. Қазіргі таңда бұл да мысалы заңмен жазаланады. Осы жаңағы әкімшілік кодекстің 505-ші бабымен айыппұл салынады, ескертулер салынады. Енді бұл жағдай, бұл бағытта жұмыстар жүріп жатыр. Қоқыс алаңдарына бейнебақылау камералары орнатылып жатыр. Себеп жаңа өзіңіз атап өткендей тұрғындар. Тұрғындар тарапынан заңға қайшы әрекет бар. Әрекет бар. Контейнерге енді бұлай қарасаңыз, 1-2 метр өтіп тастай салатын затты қалдырып кетеді. Қалдырып кетеді. Аулада отырған жерін ластап кетеді мысалы. Далада. Бутылка қалдырып кетеді, өзіңіз айтқан шылым шегіп, сол жерде мысалы шекілдеуік шағып тастайды. Енді сайып келгенде өзіміз өмір сүретін орта ғой бұл. Өзіміз өмір сүретін орта. Өзімізден жаңағы былай айтқанша экологиялық мәдениетті енгізу жұмыстарын біз жаңағы өзіміздің отбасымыздан бастау керек. Отбасымыздан өсіп келе жатқан ұрпаққа бейімдемесек, оны бізден басқа ешкім жасамайды. Отбасынан басталу керек. Мен ойым және де бұл бағытта экологиялық мәдениетті енгізу бойынша жұмыстар өте жақсы жүріп жатыр. Осы эфирді пайдалана отырып облысымыздың тұрғындарына айта кететін жайт, ең бірінші ол адам еңбегін бағалау. Себебі жаңағы ластап кетеді, қоқыс тастап кетеді, оны бәрін жинайтын бізде коммуналдық сорғылар бар. Жаңағы сол кісілердің еңбегін, қарапайым адамның еңбегін бағалау керек. Себебі жаңағы ол жерде біздің ата-анамызбен жасты кісілер істейді. Өзіміздің жеке мысалымызбен жаңағы өсіп келе жатқан ұрпаққа көрсетпесек, жаңағы барлық салынып жатқан айыппұлдар, өткізіліп жатқан ақпараттық жұмыстар бұл енді оны жаққа шығаруға болады, өкінішке орай. Және де атап өтетін жайт осы экологиялық мәдениетті енгізу бойынша экология министрлігі тарапынан 2024-2029 жылға дейін экологиялық мәдениетті енгізу концепциясы тұжырымдалды. Енді халыққа түсінетіндей термин. Бұл концепцияны берерін жалпы бізге? Концепцияны берерін жаңағы. Бұның ішінде жаңағы барлық сұрақтар қамтылған. Ақпараттық жұмыс та бар. Енді экологиялық мәдениет елімізде енгізіліп келеді, бірақ әлі де болса бұл орайда жұмыс өте көп, атқаратын жұмыс өте көп. Себебі Европа елдерінен біз көп тәжірибе аламыз. Оларда өте осы экология мәдениеті тарапында өте жақсы дамыған. Бірақ атап өте кететін жайт, жаңағы Европа елдерінде қазіргі таңда біз еліміздегі экология саласына бар мәселелердің бәрі Европа елдерінде өткен. Оның бәріне уақыт керек. Біртіндеп енгізу керек. Ең басы әр адам жауапкершіл болу керек қой, шындығында, әр адам жауапкершіл болса, бұл проблемалар да туындамайды мәселе. Өте дұрыс айтасыз. Әр адам өзінің тұлға ретінде жауапкершілігін біліп отыру керек. Себебі ол жаңағыдай мемлекетке, әкімдіктерге бұл сұрақты тазалық сұрақтарын арттыруға болмайды. Себебі әр адам өзінен бастау керек. Асылхан Ардағұл, енді мен айтып жатсыз, тұжырымдама биыл енгізілді. Бірнеше жылдарды қамтитын тұжырымдама. Осы тұжырымдама аясында қандай жұмыстарға екпін салынады? Мәселен, рейдтік шаралар жиі өткізіледі ма? Әлде мысалы жазалау бағытында сондай бір назарға алына ма? Қандай бағыттағы жұмыстар барынша қолға алынады деп айта аламыз? Бұл бағыттағы ең бірінші енді ол жаңағы атап өтетіндей ақпараттық жұмыстар. Халықтың санасына жаңағы экологиялық мәдениетті енгізу өте маңызды екенін жеткізу. Және де қазіргі таңда осы
жаңағы айыппұл дейміз, ескерту дейміз, осы шаралардың көлемін көбейту сұрағы қарастырылып жатыр. Енді өз ойым, бұл өте керекті жұмыс, жаңағы айыппұл көлемін көбейту, бірақ біздің тұрғындарымыз өзінің жеке басының жауапкершілігін түсінбейінше бұл жұмыстың өкінішке орай ешқандай тиімділігі бола қоймайды. Айтып жатсыз, қоқыс алаңдарына мысалы бейне бақылау камералары орнатылып жатыр, ендігіде орнатыла да бермек деп айтып жатсыз. Бұл да осы тұжырымдама негізінде ғой, иә, жабдықтау, жалпы аймақты бағдарлау, заң бұзушыны анықтау. Негізі айта кететін болсақ, жаңағы қоқыс мәселесі бізде бірнеше жылдан бойы келе жатыр. Бұл тек концепция тұжырымдамасы аясында емес, жаңағы жоспар бойынша жасалып жатқан жұмыстар, жаңағы бейне бақылау камераларын орнату, бәрі бұл жоспар бойынша әрбір әкімдік, қала әкімдігі, аудан әкімдігі жасап жатыр. Асылхан Ардағұлы бүгін хабарымызға қатысып, таза Қазақстан акциясы аясында осыған дейін атқарылған істер, бүгінде екпін салынып жатқан мәселелер және де экологиялық бағыттағы тұжырымдама негізіне қатысты бірқатар ақпарат бергеніңізге алғысымды айтамын. Істеріңізге сәттілік. Хабарымыз осымен тәмам. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды облысының энергетика тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының бас маманы Асылхан Ардағұлы. Келесі эфирде жүздескенше аман болыңыздар.